Солтүстік Қазақстанда тымауға қарсы жаппай екпе жасау жалғасуда. Қазан айының бірінші жұлдызынан бері өңірдегі 25 мыңнан аса тұрғынға тегін ине салыпты. Науқан қараша айының ортасына дейін жалғаспақ, толығырақ келесі бейне материалымызда. Тымау қауіпті дерт, сондықтан да оның алдын асқынбай тұрғанда алған жөн. Осыны ескерген өңір эпидемиологтары қауіпті вирусқа қарсы екпе егу жұмыстарын қызу жүргізуде. Мамандар қазанның бірінші жұлдызынан бастап солтүстік қазақстандық 25354 адамды иммундаған. Жерлестерімізге ресейлік Гриппол плюс вакцинасы беріліпті. За счет средств местного бюджета... Екпе егу науқанына облыстық бюджеттен 52 миллион 230 мың тенге бөлінді. Осы ақшаға 60 мың мөлшерде дәрі сатып әкелінді. Вакцина медицина қызметкерлеріне 14-38 аптадағы жүкті әйелдерге, жиі ауыратын балаларға, қарттар мен мүгедектерге беріледі. Сонымен қатар тыныс жүрек тамыр ауруларына шалдыққан адамдарға да егіледі. Бұл тізімге еңбей қалған өңір тұрғындары жұмыс беруші есебінен екпе қабылдайды. Ал қызметсіз жүрген адамдарға ақылы негізде екпе салуларына мүмкіндік бар. Бір вакцинаның құны 1300 теңге тұрады. Биыл эпидемиолог мамандар облыс аумағында А1 штамды тымау басым болады деп болжап отыр. Осы жылы Мичиган, Гонконг және Брисбен тымау вирустары болады. Оның ішінде А1 штамдысы басымдық танытпақ, яғни Мичиган дерті тұрғындарға қауіп төндіруі мүмкін. Сондықтан да екпе қабылдаған жөн. Вакцина инфекцияның алдын алудың басты құралы болып табылады. Жалпы өткен маусымда 49 мың теріскелік жедел респираторлы вирус инфекциясымен ауырған, ал 300-ден аса жерлесіміз тымау дертін жұқтырыпты. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.